ертең Шанхай ынтымақтастық ұйымына төраға қазақ елі ұйымның 10 жылдығына жеткен жетістігін паш етер, болашағына болжам жасар Астана саммитін өткізеді. Мерекелік жиынға бірнеше елдің президенттері мен үкімет басшылары қатысады. Қонақтардың алды келіп те жатыр. Ресми іс-шара басталғанға дейін ұйымға мүше елдер бірнеше басқосу ұйымдастыруда. Сондай жиынның бірі бүгін де өтті. Шанхай ұйымы мен Біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыспен күрес басқармасы бірлесіп әрекет етуді құптайтын халықаралық әріптестік орнатуды көздейтін құжатты қабылдап өзара келісімге келді. Бұл келісім бірнеше бағытта бірлесіп әрекет етуді мақұл көреді. Атап айтсақ, заңсыз есірткі айналымына тоқтам жасау, ұйымдасқан қылмысты құрықтау, халықаралық террордың жолын кесу, адам саудасын болдырмауды көздейді.